2023 İslam мен ізгі қоғам жылы. Яғни Наурыз мерекесінің Рамазан айымен тұспа-тұс келуі сирек кездесетін құбылыс. Осының аясында ағымдағы жылы Наурыз мерекесі ерте тойлануда. Алғашқылардың бірі болып Шымкент қаласының имамдары Наурыз ізгілік пен ынтымақтың мерекесі атты игі шараны ұйымдастырды. 3-ші мегаполистің орталық мешітінде өткізілген шара діни өкілдер мен мешіт жамағаты қатысып, дастархан жайылса, Наурыз көже ұлттық ойындар игі істің көркін қыздырды. Тал егу, кір тасы көтеру, қой көтеру, арқан тартыс сынды спорт түрлерінен сайыстар ұйымдастырылған. Мерекелік шарада 100-ден жүйрік шыққандар арнайы сый-сияпатқа ие болды. Жалпы біріншіден барша Шымкент қаласы тұрғындарын Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Бұл Наурыз біздің ата-бабаларымыз көктем келген кезде мал төл дейді, өздеріңіз білесіздер. Мынау егін басталады. Сол кезде Құдайға шүкіршілік ниетімен әр түрлі дәнді дақылдармен Наурыз көже жасап, халыққа шүкіршілік беріп, дастархан жайып, осындай мерекелік шараларды өткізетін. Сол мереке қазіргі күнде жалғасып келе жатыр. Бұл да бір біздің қоғамға қалыптастыратын шараларымыз, себебі жылдан жылға ұмытылып бара жатқан дүниелер көп. Міне осының бәрін еске түсірейік. Біздің ата-бабаларымыз салт-дәстүрімізді еске түсірейік. Қандай осылай жолдармен жүргенін бәрін еске түсіру мақсатында осындай іс-шараларды біз қаламызда осы 5 ауданда иншалла бірігіп осы жерде өткізіп жатырмыз. Негізі биыл қасиетті Рамазан айы осы Наурызмен тұспа-тұс келгендіктен кішкене ертерек өткізіп жатырмыз. Ал қасиетті Рамазан айында емін еркін ораза ұстайық деген ниет мақсатпен. Жалпы бұндай ислам және ізгі қоғам жылы аясында бұндай іс-шаралар биыл көп иншалла жоспарланып отыр. Енді Рамазан айын бірінші бұл ажыратуымыз керек. Рамазан айында ораза ұстау парыз ғой. Сол себептен ол уақытта адамдар күндіз ауыздары берік болады. Енді кешке таман бұндай мерекені жасай алмайсың ғой. Сол айтпақшы, жалпы биылғы Наурыздар 20-сы, 21-і күндері тойланып жатыр иншалла. Енді 23-ші күннен бастап адамдардың ауыз берік болады.